Сен құрметте оны, түсіндің бе қарағым? Ол ақшаға сатқан жоқ тізеден кезі баяғын. Еріккенен ұстап та жүрген жоқ қолтықтағы ұзын таяғын. Кеше елге қатер төнгенде, ол жауға қарсы шапты. Бізді жалмамақ болған ажалды өр кеудесімен қақты. Ол арыстанша алысты. Өлім соққысын өз үлесіне алды. Денесін оқ пәршелесе де, ел намысын қорғап қалды. Сен құрметте оны, түсіндің бе қарағым? Сенің келешегің үшін берді ол азаттық жолында аяғын. Армысыз ағайын, батыр бабасының арқасында жер бетінде еркін адымдап жүрген бейбіт күннің ұрпағы. Арнада ақпараттық сазды Күн Шуақ бағдарламасы тікелей эфирде тоғысуда. Соғыс деген суық сөзді санадан жойылғалы, жеңіс деген жылы ұғымның жадымызда жаңғырғалы биыл 75 жыл. Айбынды ұрпақ ел үшін төсін оққа тосқан аталарына тағзым етуден жалықпайды. Әдеттегідей ән шашу айдары орын алсын, кейін ұлы жеңіс хақында сіз бен біз сөз етеміз. Қан майданнан оралмады, орындары олар мәлі, өрт шайқаған ормандай бол, есте қалды. Туған дала сағынады, сендер жолы табынары, ұсынуға алқа еді, көктемдегі тағынады, көздеріне ойға барған, кеуделері толған арман, құрбыларым қартайса да. Шырақтай, ес сарқылған бұлақтай, баудай түскен құрақтай, өкінішін шыдатпай, арманда кеткен ағалар, елдікті еліні бағалар, арманда кеткен ағалар, елдікті еліні бағалар. Өрлері Ән қайналы бара жады Ән жанған алыларда Сұн алқызы шалауларда Ағаларды танып тұрмы Шалды жені қамал далға Еңгізіңге шырақтай Сарқылған бұлақтай, Маудай түскен құрақтай, Өкінішін шыдатпай, Арманда кеткен ағалар, Елдікті еліні бағалар, Арманда кеткен ағалар, Елдікті еліні бағалар. Қаудай түскен құрақтай, өкінішін шыдатпай, арманда кеткен ағалар, ерлікті еліні бағалар, арманда кеткен
Қатарымызға қосылған көрермендер үшін қайырлы күн, Ақжайық арнасында ақпараттық сазды күн шуақ бағдарламасы. Бүгін біз батырлар ұрпағымыз тақырыбы бойынша хабар болмақ қымбаттағайын. Тікелей эфирдеміз, сол себепті бізбен байланысуды ұмытпаңыздар. Экранның төменгі тұсында көрсетілген нөмірлер сіздер үшін. Майдангерлер сапында болған аталарыңыз туралы айтуға, ой пікірлеріңізді білдіруге мүмкіндік бар. Бізді тұрақты бақылап жүрген көрермендер біледі, біз елдегі карантинге байланысты қашықтан жұмысты жалғастырып жатырмыз. Күн сайын көрермен қауымнан, яғни сіздерден келген бейне жазбаларды эфирден назарға ұсынудамыз. Бұл әдіс әлі де жалғасады. Бүгінде ұлы жеңіске орай жасалған видео контенттер сіздерге жол тартатын болады, қымбатты көрермен. Алғашқысына да тоқталайық. Батыс Қазақстан облыстық тілдерді дамыту басқармасының ұйымдастыруымен түрлі тақырыпта онлайн байқау ұйымдастырылып жатқан болатын. Атамның ерлігі ұрпаққа өнеге атты конкурс аясында сайысқа бірнеше бейне жазбалар түсіп те үлгеріпті. Солардың бірі Асан Тайманов атындағы нөмірі 34-ші мектеп гимназиясының 10-ші сынып оқушысы Дана Насибуллина даярлаған туынды. Алдымен атасы туралы бейне жазбасын қарап алайық. Соғыстың соңғы көптемі, көп болды нұрын төккелі, жап жасыл анау аспанда, аспанда сірә көктеді. Сұрапыл соғыс, қан майдан, тауқымет, қаралы күндер, жеңіс үшін шайқас, өлім мен өмір. Бұл сөздер 1941 жылы басталған ұлытан соғысына тәнеді. Бүгінде қанды шайқастың аяқталып, бейбіт күннің нұры төгілгеніне 75 жыл. Бұл күн ұлы байтақ даласының бір тұтам жер үшін жүректерінен қорқу деген сезімді жұлып алып шайқасқан ер жүрек ағаткелеріміздің ерлігі дәріптелетін күн. Бұл күн туған өлкемізден шыққан ардагерлерге құрмет көрсетілетін, құрбандарға гүл шоғы қойылатын күн. Бұл күн соғыс деген суық қаруды қолымызға ұстатар, көңілімізге сонау аяусыз күндердің көріністерін ұялатар. Біз бейбітпіз, біз егеменбіз деген ұран сөздерді айтқызар ұлы күн. Ұлы жеңіске үлес қосқан әрбір жауынгердің өмірі өнегемен ерлікке толы. Мен бүгінде Ұлы Отан соғысында ерлік көрсеткен Салахиденұлы Шахислам атамның жауынгерлік ісі туралы мақтанышпен баяндамақпын. Анамның атасы Шахислам Салахиденұлы 1905 жылы Батыс Қазақстан облысы Жалпақтал ауданында дүниеге келген. Әкеден жастайынан айырылған ол жетімдіктің ащы азабын тартып ерте есейеді. Қызыл әскер қатарында болады. 1941 жылдың тамыз айында атамыз майданға аттанады. Соғыс даласында ерлікпен күрескен Шахислам атамыз Ұлы Отан соғысын ұлы жеңіспен аяқтап, Кеңес одағының бірнеше қалаларын және Польша жерін азат етуге қатысып, туған еліне аман есен оралады. Уақыт өткен сайын соғыстан алған жарақат зардабынан 1963 жылдың 19 қаңтарында 58 жасқа қараған шағында қайтыс болды. Мен ел үшін жанын қиған майдан көрген батыр атамның есімін мәңгілік ардақтап өтемін. Азаттығым, саған жету қиын болса қаншалық, сақтап тұру қиынырақ одан да. Алла берген азаттықтың әр сәті аманат қой маған, саған, оған да. Бәрекелді қымбатты көрермен, сіздер сондай-ақ бейне жазбаның арасында Мұқағали ақынның соғыстың соңғы көктемі және Қалқаман Сариннің тәуелсіздік өлеңінен үзінді тыңдадыңыздар, қымбатты көрермен. Хабарды келіп түсіп жатқан хаттармен жалғастырайық. Біздің хабарымыздың тақырыбы бүгін өте салмақты. Әрине, әркім өзінің атасымен, бабасымен мақтанады. Оның ішінде Ұлы Отан соғысына қатысқан біздің бабаларымыздың ұрпақтары да өздерінің хаттарын жолдапты, үлгеріпті.
дегенмен алдымен бүгінгі тақырыпқа қатысты екен. Сәлеметсіздер ме, қайырлы күн, Күн Шуақ бағдарламасы. Бүгінгі тақырып өте салмақты деуге болады, және ауыр. Бұл тақырыпты зерттеу шетіне жету мүмкін емес. Өзім барша соғыс ардагерлеріне бас иемін. Егер де олардың ерліктері болмаса, біз бұлай жүрмедік, кім білген, дейді. Сондай-ақ, қайырлы күн, Күн Шуақ бағдарламасы. Күндеріңіз сәтті өтсін. Әр күндеріңізде осындай мағыналы тақырыптарды қозғап отырсаңыздар деген тілек бар. 9 мамырдың қарсаңында жақсы тақырып болды. Менің де атам соғысқа қатысқан, бірақ та көп дерек жоқ. Сондықтан тек қана атамның ерлігін айтып көпшілікке мақтана аламын. Егер деректер тауып жатсам, сіздерге міндетті түрде жазамын, дейді. Өзі бейне жазба жасағысы келеді екен. Қайырлы күн, Күн Шуақ бағдарламасы. Күндеріңіз жақсы өтсін, қуаныштымыз, көріп отырмыз. Сіздерге саулық, шаттық тілеймін, шығармашылықтарыңыз өркендей берсін, дейді. Әзірге келіп түскен ісіміз хаттар осы, қымбатты көрермен. Ал қазіргі кезекті Қазақстан инновациялық және телекоммуникациялық жүйелер университетінен келген бейне жазба алсын. Аталмыш оқу орнындағы техникалық пәндер кафедрасының маманы Мәншік Сахауова тыл ардагері Мақсот Мәмбетовтің ерлігімен мақтанады. Оқу кешенінің ұйымдастыруымен жеңістің 75 жылдығына орай осындай бейне материалдар жасалып жатыр екен. Ендеше Жымпиты ауылынан бір емес екі бірдей ардагердің сөзіне құлақ түрейік. Мен Файзуллин Таукен, аты жөнім, 36 жылы туғанмын. Басы Қазақстан облысы, Орал қаласы, Шалқар ауыл советінде дүнияға келгенмін. Содан енді 7 жасқа толғаннан кейін бірінші кластан бастап оқуға бардым. Сол оқуымды 10 жылдықты бітіргеннен кейін әрғырай үлкен оқуға баралмадым, семья жағдайыменен. Содан кейін жұмыс жасадым, Селенаға қатыстым. Содан кейін, Селенадан кейін, 56 жылы отан қорғау жөнінде армияға барып келдім. Содан келгеннен кейін 60 жылдан бастап балық бригадир болып қызмет жасадым. 20 жылдай бригадир болдым балықта. Содан кейін мынау ел сол балықшы ауылын басқардым 5 жылдай. Содан кейін басқа қызметке ауысып балық маманы болып қызмет еттім. Сол зейнеттік неге шыққанша сол балық маманы болып қызмет жасадым. Енді қазір мына зейнеттікке отырмын. Мына еліміз тыныш, халқымыз аман болсын. Мынау болып отқан дағдарыстан аман есен, деліміз сау. Аман есен ел тыныш болсын. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. 1929 жылы Жымпиты ауданы Қосаба ауылында дүнияға келдім. Мен дүнияға келіп, бір бесатты оқыған кезімде соғыс басталып кетті. Сол мынау Тоқанас дейтін жер, мынау қазіргі совхоз Правда, сол жерде военный күн завод болды бұл дүниятындағы. Сонда мен жылқы бақтым. Қиыншылықты көп көрдік, енді соғыстың кезі бұндай жағдайлар енді болмасын.
Еліміз қалқымыз тұрыш болсын. Болып отқан жағдай ауырпалықтар болмасын, ешқандай қалқымыз саман, еліміз тұрыш болсын. Амин. Көрмегенді, біз көрмегенді көрмеген кейінгі ауырпалықтар болмасын. Қымбатты көрермен, жаңа ғана сіздер тыл ардагерлері Мамбетов Мақсұт және Файзуллин Таупен есімді біздің қарияларымызды тыңдадыңыздар. Соғыс халықтың күш қуатын, ерлік жігерін сынайтын ұлы емтихан деп батыр бабамыз Бауыржан Момышұлы айтқандай, ең қиын сынақтан сынбай, осы соғыстың көзін көрген қазір қарияларды азайып бара жатыр. Адамның бұл дүниеде барында бағасын біліп, үлкендерді шексіз құрметке бөлей берейікші дегіміз келеді. Дәл қазір жеңістің қадірін түсінетін өскелең ұрпақтың біріне кезек берейік. Бұл Қасталов ауданы Көктерек ауылының тарихи өлкетану музейінің ұйымдастыруымен өтіп жатқан жеңіс оңай келген жоқ онлайн байқауынан үзінді. Байқауға қатысушы Нұрайна есімді оқушы аталмыш музейдің негізін қалаушы Төлеген Сеткереевтің 41-ші жылдан біз жырын оқып береді. Төлеген Сеткереев 41-ші жылданбыз. Түлегі өткен ғасырдың 41-ші жылданбыз. Егізі ойран асырдың майданнан емес, тылданбыз. Тұратын құлып есікте 41-ші жылданбыз. Ұзақ күн жатып бесікте мақұрым қалдық жұрданбыз. Ойыншық емес, оқ жонған 41-ші жылданбыз. Түнерген елді мың сордан сүнбей талай тынғанбыз. Шетте қап әке сүйегі, аталар соққан шыңнан біз. Анамыз сүйреп сүйеді, өспедік дымсыздымнан біз. Бой өсіп, қатпай бұғана, есейдік ерте жылдан біз. Талықсыз тағдыр тұрама, өттік сан көпір қылдан біз. Сұлының нанын тойынбай, қазаннан қаспақ қырған біз. Жоғына жоқ деп мойымай, барына медет қылған біз. Талаймен өсіп таласып, сондықтан шымыр жылдан біз. Бабымыз тұрмай жарасып, содан да сәнсіз сырдан біз. Алғызып артта қалмадық, жалғанға қонақсынғанбыз. Түгел де өте алмадық, азды да көпті жылданбыз. Өзенің менен қосылған уа өмір, біз бір жылғанбыз. Тұрмысып шығып тоғысылған тұғырда бүгін тұлғанбыз. Соғыстың бар деп сұм табы, аулақпыз оймен бұлданбыз. Соғыстың соңғы ұрпағы болайық ұлымен қызданбыз. Көз тастап артқа аздаған, суыртпақ тарттық сырдан біз. Жақсатты болып жазбаған 41-ші жылданбыз. Бәрекелді, жеңіс жайлы жырлайтын жас өспірім жеткіншектер көбейе бергей. Бұрынғының бағасын білмей келешекке қадам басу қиын. Көктеректен келген көркем сөзден кейін ісіміз хаттарды оқып шығайын келіп жатырған. Қайырлы күн, күн шуақ бағдарламасы. Қазақ ұлты батыр ұлт, әр батыр еліміздің болашақ үшін құрбан болды. Мен ұлтыммен мақтанамын дейді. Сондай қайырлы күн, ақжайық елі, қазақ ұлтының арғы бабалары, сақ, ғұн, түркі мемлекеттері, олардың бәрі Еуразия даласын дүркіреткен батыр көшпенділер болды. Одан кейін жауынгер моңғол халқымен геніміз араласып, қазір міне текті ұлт болып отырмыз. Қазақ ұлтының ең ұлы батыр екенін дегенге күмәніміз жоқ. Еліммен, жеріммен мақтанамын. Қазақ ұлтының ең ұлы батыры деген жоқ, ұлы қазақ ұлты деген сөз бар дейді. Жақсы, көрерменімізге алғысымызды білдіреміз. Қымбатты көрермен, бүгін біз скайппен байланысқа шығамыз. Бүгінгі спикеріміз тарихшы, өлкетанушы, журналист Ахметияр Батырханов. Көбіне зерттеу тақырыбы
осы отан соғысы төңірегінде егер дайын болса біздің байланысымыз біз тілдесуге дайынбыз. Қайырлы күн, Ахмедияр Мырза, қал жағдайыңыз жақсы ма? Қуаныштымыз көргенімізге. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Жақсы. Енді сіз қазіргі карантинге қарамай өзіңіздің сүйікті жұмысыңызбен айналысып жатырсыз, солай ғой? Әлбетте. Сіздің енді ерекше ден қойған тақырыбыңыз осы бүгінгі біздің тақырыбымызға дөп келеді. Ол Ұлы Отан соғысы, яғни ардагерлер туралы мәліметті, тың деректерді өзіңіз жарыққа шығардыңыз. Енді жалпы бұл тақырып өзіңіз айтқандай шетімен шегі жоқ тақырып, иә? Енді бүгінгі сұрағымыз келетіні, өзіңіз қызмет еткен жер, өзіңіздің жеріңіз Жәнібек ауданындағы осы соғысқа аттанған азаматтар, олардың ұрпақтары, олардың қаншасы майданға аттанды, қаншасы аман келді, осыны білгіміз келеді. Сізден бөлісуді сұраймыз ақпараттармен. Алло? Естіліп тұр ғой, иә? Иә. Сөз кезегі сізде, Ахмедияр аға. Біздің облысымыздың Жәнбек ауданынан 1941-1945 жылдар аралығында 3602 адам әскерге алынған, шақырылған. 1999 жылы жарық көрген Боздақтар кітабының Орал қаласынан 6-шы томында Жәнбек ауданынан Ұлы Отан соғысынан оралмаған 1877 адам деп дерек келтірген. Алайда кейінгі зерттеу барысында Жәнбек ауданынан Боздақтар кітабына енбей қалған 464 адам анықтаған болатын біз. Сонда қазіргі таңда Жәнбек ауданына бойынша Ұлы Отан соғысынан оралмаған 2341 адам болады. Енді Жәнбек жерінен аттанған жерлестеріміз қан майданда ерлік көрсетіп, түрлі орден медальдарға марапатталғандар көп. Сонымен қоса жаңағы Боздақтар кітабының 6-шы томында Жәнбек ауданы бойынша тұтқында қайтыс болған 4 адам деп дерек келтірген екен. 8 адам деп дерек келтірілген. Жеке ізденіс барысында Жәнбек ауданы бойынша бүгінгі таңда жау қолында соғысшылар тұтқында қайтыс болған 43 жерлесімізді анықтап отыр. Енді қазір мен соңғы жылдары Жәнбек ауданы емес жалпы облыс көлемінде жұмыстанып жүрмін. Оған елге сыйлы зиялы ағаларымыз өздері өтініш білдірген болатын, облыстық деңгейде жұмыстанса деп. Қазіргі таңда айтар болсақ, соғыс кезіндегі адам шығыны көп болып тұр. Енді ол кезіндегі Сталиннің сөзі бар, оны көзгөргендер үлкендер жағы білет. КСРО-ның адам шығыны 20 миллион деп те, сол 20 миллионға қадалып та қалды. Шыны керек, қазіргі таңда біз айтар болсақ, біздің мына Орал қаласынан шыққан 1995 жылы Боздақтар кітабының бірінші томында Орал облысы бойынша соғысқа 76635 адам алынған дейді. 1945 жылдар аралығында. Енді 1941 мен 45 жылдар аралығын бойынша есептесек 74083 адам айдан қаттанған. Солардан 36548-і оралмаған деп дерек келтіреді. Енді Жәнбек ауданынан Боздақтар кітабына енбей қалған 464 адам бар. Және жеке ізденіс бойынша, бұрынғы Орда ауданы бойынша, менде анықтағанда жұмыстарым бар. Мысалы, Орда ауданы бойынша Боздақтар кітабында майданға 4613 адам аттанып, солардан 3028-і оралған жоқ. Жеке ізденіс барысында 694 ордалықтың Боздақ майданнан оралмаған, Боздақтар кітабына енбей қалғанын анықтап отырмын. Және Орда ауданы бойынша 51 адам тұтқынға түсіп, соның 45-і тұтқында қайтыс болған екен. Ал Боздақтар кітабында Орда ауданы бойынша тұтқынға түсіп, тұтқында қайтыс болған 4 адам деп дерек келтіреді. Теректі ауданы бойынша Боздақтарға енбей қалған 57, Қазталов ауданы бойынша 72 адамды анықтап отырмын. Сонда қазіргі таңда Орал облысы бойынша соғыстан оралмаған 36548 емес, 37835 болып отырады. Бұл сан цифр әлде өзгереді. Енді жалпы Боздақтар кітабының бірінші томында 23-ші бетінде Орал облысы бойынша бұрынғы соғыс жылдары жау қолында тұтқында қайтыс болған 157 адам деп дерек келтірген екен. Қазір мен айтып өтейін, жеке ізденіс барысында біздің облысымыздың Фурманов ауданы бойынша тұтқында қайтыс болған 35 адамды анықтап отырмын. Боздақтар кітабында Фурманов ауданының 4 адам дейді тұтқында қайтыс болған.
Бүрлі ауданы бойынша 16 адам, Жаңа қала ауданы бойынша 51 адам, Жымпит ауданы бойынша 34, Зеленов ауданы бойынша 4 адам, Чапаев ауданы бойынша 28 адам, Ордан жаңа айтып кеттім 45 адам деп, Жәнбектен 43 адам, Қасталыпкіден 29 адам, Қаратөбе ауданынан 34 адам, Тайпақ ауданынан 30 адам, Тасқала ауданынан 8 адам, Теректі ауданынан 10 адам, Орал қаласынан 12 адам, Шыңғырлау ауданынан 9 адам. Енді Батыс Қазақстан облысы бойынша кейбір аудандар жазылмаған картотекаларда 88 адам. Сонда барлық тұтқында қайтыс болған жерлесіміз қазіргі таңда 482 адам болып есептеледі. Бұл әлі де анықталады деп ойлаймын. Сіз осы жолда зерттеулеріңізді жалғастырасыз, иә? Енді Ахметияр мырза, әркімнің жалпы тарихшының, өлкетанушының, журналистің өзінің зерттейтін бір нақты мән беретін тақырыбы болады. Сізді осы тақырып несімен жаңа қызықтырды? Қашаннан шұғылданасыз? 2006 жылдан бастап айналысып келемін бұл тақырыппен. Негізі 2004 жылы Жәнібек аудандық Шұғыла газетінде тілші болып жүрген кезінде майдангерлерді жазып бастадық. Еңбеккерлермен әңгімелесіп, сұхбаттасып осы тақырып аясында жұмыстануды бастадым. Енді бұл тақырып шыны керек біреулерге ұнайды, біреулерге ұнамайды. Әлеуметтік желіде де қарсы пікір айтып жатқан жерлестеріміз бар, бірақ көбі шатысады. Бұл Ұлы Отан соғысы емес, екінші дүниежүзілік соғыс деген әңгімелер айтып жатқандар бар. Және қателеспеу керек, екінші дүниежүзілік соғыс 1939 жылы 1 қыркүйекте фашистік Германияның Польшаны жаулап алуынан басталды. Ал Ұлы Отан соғысы 1941 жылы 22 маусымда фашистік Германияның КСРО тұтқиылдан шабуылынан басталды. Және бұл соғыспен айналысып жүрген себебім менің әкемнің әкесі Омаров Батырхан 1943 жылы Ұлы Отан соғысында қаза тапты, Арлау облысында жерленген. Және анамның әкесі және алты ағасы, яғни бір әулеттен Орал өңірінен соғысқа аттанды, иә? Жеті азамат майданнан оралған жоқ. Оралған жоқ. Ахметияр мырза, расымен де енді сіз ардагерлердің өздерімен тілдесіп жұмысыңызды, зерттеуіңізді солай бастағансыз, иә? Көбіне сол сұхбаттасу арқылы осы мәліметтерді жинақтайсыз, иә? Көз жеткізіп, нақты ақпарат етіп шығарып. Қандай деректерге сүйенесіз? Қандай кітаптар оқисыз? Жалпы біздің қазір өскелең ұрпаққа не айтасыз осы лайым, осы батырларымызды ұмытпай ұлықтап жүру үшін? Енді мына Отан соғысынан оралмаған аталарын, әкелерін іздеушілер көп. Қазір тек қана Орал облысы емес, көршілес Ақтөбе, Атырау облыстарынан да хабарласып жатқан азаматтар мен азаматшалар бар. Шыны керек іздеу архив арқылы өте қиын. Ресей Федерациясының ОБД мемориал сайты мен Памет народа сайттарынан соғыстан оралмағандар іздейміз. Ал енді қан майданда қаһармандық танытқан аталарымыздың ерлігін білу үшін, олардың марапат құжаттарын табу үшін Подвиг народ сайтынан іздеу керек. Енді мына мұсылмандардың, жаңа қазақтардың, өзбек, қырғыз дейміз, аты жөні, фамилиялар өте қате жазылған. Сондықтан іздеу барысы қиындықтар тудырады. Әріптерді өзгертіп отыру керек интернетпен іздегенде. Жақсы. Түсінікті. Ахметияр мырза, сізге алғысымызды білдіреміз. Осынау тығыз уақытыңызға қарамастан бізбен байланысқа шығып отырсыз. Сізге тек биіктер, табыстар тілейміз. Сіздің де елге деген тілегіңіз болса, қазіргі карантинге байланысты. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Енді бұл Ұлы Отан соғысы мәңгілік тақырып, бұл тақырыпқа нүкте қойылмайды деп ойлаймын, бірақ кейінгі толқын сол аталарымыздың ерлігін насихаттау жолында еселі еңбек етсе деп тілеймін. Жалпы жаңада әңгімемді айтып өттірдім. Боздақтар кітабы біздің облысымызда осыдан 20 жыл бұрын шыққан, сондықтан Боздақтар кітабы жаңартуды қажет етеді. Осы бағытта жұмыстанатын еріктілер, өлкетанушылар болса жұмыстану керек. Себебі сабыр адай ақын айтқан, әрі қазақ менің жалғысым деп, қан майданда қабар ұшарсыз кеткен аталарымызды іздеу, табу біздің міндетіміз, борышымыз деп тілеймін. Солардың еңбегі, ерлігі арқылы жеңіс шыңдауын жерлеткен жауынгер рухты аталарымыздың арқасында біз бейбіт өмір сүрудеміз бүгінгі күні.
Бәрекелді, расымен де, бұл тақырыпқа нүкте қойылмайды. Үтір ретінде ұрпақ өзінің дерегін жалғастырып, ерлікке тағзымдары таусылмауы тиіс дейсіз ғой. Алғысымызды білдіреміз. Аман болыңыз, сау болыңыз, еңбегіңіз жана берсін. Рахмет. Бәрекелді, қымбатты көрермен бізбен байланыста болған өлкетанушы, журналист, тарихшы Ахмедияр Батырханов. Қымбатты көрермен, біз қазір хабарымызды кезекті бейне жазбамен жалғаймыз. Өзінің атасының ерлігін баяндап берген жоғары аграрлық техникалық колледжінің студенті Нұрасыл Ізбасаров достық ауылының тұрғыны екен. Жақсы етіп, сәтті туындысын жарыққа шығарыпты. Ендеше тағы бір біздің батырымызбен танысайық. Жас ұрпақтың болашағын ойлап, елі туған жер үшін күрескен жауынгердің ұрпағымыз. Ол заманның бейнеті туралы әжелерімізден естігеніміз, оқығанымыз, бүгінгі бейбіт күннің қадірін, берекенін, ырыстың қадірін бағалауға үндейді. Ешқандай қиыншылыққа мойымаған аталарымыз толарсақтан қан кешіп жүріп, үлкен ерлік көрсетті. Өзімде сондай жаужүрек майдангердің ұрпағымын. Нағашы атам, Ұлы Отан соғысының ардагері Тұралбек Мұхамбетқали Мұрсәлімұлы 1925 жылы Жымпиты ауданы Көздіғара ауылында туған. 1942 жылы 22-90 айында 17 жасында армияға алынып, 70-ші запастағы атқыштар полкінде соғыс өнерін үйренеді. 1943 жылы Культивановка лагерінен Тоцк лагерінің 11-ші бригадасына 498-ші зенитті артиллериялық полкінде көздеуші болды. Соғысқа Батыс Беларусия майданының құрамымен Ковель қаласына кіреді. Сондай ол Польшада және Одер өзеніне өткенде болған қырғын ұрысқа қатысып, ерлігімен көзге түседі. Осы ұрыстағы ерлігі үшін 1944 жылы жауынгерлік еңбегі үшін атты медальмен марапатталды. 1945 жылы Варшаваға азат еткен үшін медальмен марапатталды. 1949 жылы ол әскери борышын өтеп, аман есен елге оралады. Елге келгеннен бастап түрлі қызметтерді абыроймен атқарды. Атам және әжем екеуі 10 бала тәрбиелеген өнегелі отбасы. 2001 жылы 76 жасына қараған шағында дүниеден озды. Урал өлкесі. Осында ержүрек майдангер және соғыс ардагерін мәңгі құрмет тұтып, әрдайым естен шығармауды кейінгі ұрпақтарға үлгі етуді еш аянбайды. Туы, жеңіс туы желбіресін мәңгілік. Жеңісші, жеңісші асқақтасын жаңғырып. Бел шешіп қабағын ашпаған, бой жазды күлімдеп қалың ел. Әлемді апаттан сақтаған жеңіспен оралды жауынгер. Жеңіс туы, жеңіс туы желбіресін мәңгілік, жеңісшірі, жеңісшірі асқақтасын жаңғырып. Жеңісім салтанат сән сәулет, өмірім өркендей береді. Жеңісім береке бақ дәулет, осы ғой адамға керегі. Жеңіс туы, жеңіс туы желбіресін мәңгілік, жеңісшірі, жеңісшірі асқақтасын жаңғырып. Кез бізде қоңырау шалған көрерменіміз бар екен. Тыңдай, қайырлы күн. Алло. Да. Сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз. Мен сіздерге мына передача қарап отырмын. Менің әкем соғыста болып еді, 5-ші жылы туған. Қазір қайтыс болды. Вечнягында тұр негізі. Қайырлы Мұхамбетияр деген. Әрине. Әрине. Батыр атаңызбен бөліскеніңізге қуаныштымыз. Айта беріңіз. Сонда әнеші болып еді, оғышты де соғыста болып, қайтыс болып, соғысына табалмады, ақыры кетті соғысына. Сіздер атаңыздың көзін көрген жоқсыз, е? Жоқ, әкеміз ол біздің. Әкеңіздің? Әкеміз сол, 5-ші жылы соғыста болып, 45-те қайтып келді, 9 бала болдық біздер. Сонда әкеміз деген мұна вечіне ағында тұр. Барып, тағзым етіп тұратын шығарсыз, е? Иә, барып, тоғын шымайда пастайын барам, әкем жайлы айтсаңыздар деп ойлап едім. Әрине, бәрекелді. Ато, баяғда бізді бас жас кезі, құттай кезімізде тоғын шымайда пастайыны
қатарға алып, нетіп отырады, нетіп, өзі кеткеннен кейін. Кітапқа да кірмей қалып біздің әкем. Есіміңіз кім болады? Талия деген болады, Қайрулина. Орал қаласының тұрғынысы солай ғой? Негізі, Оралдан біз негізі Сырым районынан, Бұғаннан кетті әкем соғысты. Бәрекелді, адам ұрпағы мен мың жасайды дейді, сіздердей ұрпағы бар, сіздің әкеңіз бақытты, сіздің де үрім бұтағыңыз аман болсын, қуаныштымыз, әкеңізді ардақтаудан жалықпаңыз. Бәрекелді, ағым батты көрермен тағы да қайталап айтамын, арнада күн шуақ бағдарламасы, дәл қазір келіп түсіп жатқан бізде СМС-тер бар, мен бір шолып өтейін. Сәлеметсіздер ме, күн шуақ бағдарламасы, мен жібермей қараймын сіздерді. Орал қаласының тұрғыны Нұрғалиева Ақмарал Мақсотқызымын барлық ардагерлерді жеңіс мерекесімен құттықтаймын дейді. Келе жатқан жеңіс мерекесімен құттықтап жатыр. Және сәлеметсіз бе, Болат қайнауда шынығады, Батыр майданда шынығады. Демекші қиын қыстау кезеңде ғана ұлтының нағыз жанашырлары, батырлары шығады. Қазақ халқының барша соғыс ардагерлеріне мың алғыс басымды ием дейді. Бәрекелді, шынымен де бүгін өте әсерлі тақырып. Қайырлы күн, күн шуақ бағдарламасы бүгінгі келіп жеткен Рамазан айы құтты болсын. Бүгінгі бағдарлама тақырыбы өте тамаша, әсіресе біз үшін соғыс ардагерлерінің ұрпағы үшін. Өйткені менің нағашы атам және әжем Әсетова Ғайниш Мәруанқызы тыл ардагері дейді. Ұлы жеңіске биыл 75 жыл толғалы отыр. Бұл күн біз үшін ұлы мереке. Осында ержүрек батыр ата жеміз барын біз үнемі мақтаныш етеміз. Сұрапыл соғыста ерлік көрсеткен ата жерлеріміздің жандары жәннатта имандары жолдас болсын. Сіздерге үлкен рахмет. Жанерке Ерболқызы дейді. Және бізде тағы да СМС-тер келіп жатыр дегенмен енді біздің эфир уақыты шектеулі, қымбатты көрермендер, біз келесі кезекті қазір назарға ұсынылатын бейнежазбаға мән берейік. Атасының ерлігін мақтан тұтар ұрпақ үні тағы да сыңғырлайды. Тасқала ауданы, Тасқала ауылындағы Қаныш Сәтбаев атындағы мектеп оқушысы Мәдина есімді жеткіншек 18 жасында майданға аттанып, еңбек қызыл ту құрмет орденін иеленген атасының өмірі дерегімен бөліскісі келеді. Жоғарыда бірінші болып жол тартқан Батыс Қазақстан облыстық тілдерді дамыту басқармасының онлайн конкурсына келген бейнежазбаның бірі, ендеше жеңіске себепші болған тағы бір жаңмен танысайық. Келді, хабарымызды жалғастырамыз, қымбатты көрермен. Біздің байланыс нөмірімізге өздерінің өзгеге тақырыптағы бейне жазбаларын және атасының фотосуреттерін жіберіп жатқан көрермендеріміз бар. Әрине, күн шуақ бағдарламасы бізде қазіргі уақытқа сай бейне жазбаларды қабылдайды. WhatsApp нөмірін түртіп алыңыздар, тағы да қайталаймын. Және сіздер жіберіп жатқан бейне жазбаларды экраннан көрсетуге тырысамыз. Сондай-ақ бізде хабарламалар бар. Ассалаумағалейкім, жамағат, алдымен баршаңызды Рамазан айының келуімен құттықтаймын. Ораза ұстап жатқан адамдарға қабыл болсын. Ал енді тақырыпқа келер болсақ, атамның әкесі, яғни үлкен атам соғыс майданында отанды қорғап батыр атанды. Тек менің емес, қазіргі барлық жастардың аталары бостандық үшін күресті. Біз батыр ата-апаларымызды тек 9 мамырда еске алмаймыз, әрдайым есімізде
сақтаймыз дейді. Құрметті көрермен, бізде видеолар әлейін жалғастырайық. Хамза Есеншанов атындағы облыстық балалар және жасөспірімдер кітапханасы ұлы жеңістің 75 жылдығына орай ер есімі ел есінде оқырмандар арасында онлайн байқау ұйымдастырып жатыр. Байқауда соңына таяп қалған екен, кітапхана ұжымына көркем сөзін жолдаған жеткіншекті тыңдайық. Келе жатқан жеңіс күнімен баршасын құттықтайды. Ұлы Отан соғысының жеңіспен аяқталғанына 75 жыл толғалы отыр. Осыған орай өзімнің ардагер атам Сарсекенов Бақтығали Сапарғали ұлы туралы айта кетейін. Атам 1925 жылы 10 мамырда Батыс Қазақстан облысы Ақжайық ауданы Қожақар ауылында дүниеге келген. 1943 жылы қыркүйек айында Ұлы Отан соғысына шақырылып, әскери қатарын 2-ші Беларусь майданында соғысқан. Сондай ақ Польша, Венгрия, Германия елдеріне азат етуде өз үлесін қосқан. Ұлы Отан соғысының 2-ші дәрежелі және де басқа да көптеген медальдермен марапатталған. Соғыстан кейін ер қатарлы еңбек етіп зейнетке шыққан. Бұл атамыздың дүниеден өткеніне 7 жыл болады. Атамыз әрдайым бізге немерелеріне, шөберелеріне, балдарына өзінің ерліктерін, қайсар жауынгерлер туралы әсерлі әңгімелерін айтып отыратын. Солардың ішінде есінде қалған бір әңгімесін айтқым келеді. Блиндажда отырған бір неміс келіп, есіктен гранат лақтырғанда, қасында болған жолдастарына гранат ұшқындары тиіп, атама ашып гранат ұшқындары тимей атам аман қалады. Бізге осындай жеңіс сыйлаған аталарымыз, аға апаларымызға басымызды ие отырып, рахмет айтамыз. Жеңіс күнімен құттықтай отырып, мына бір өлең жолдарын жолдаймын. Уақыт өзі қозды алшақ, соғыс өтті қанқұйлы, жеңіс шайлы толғанса өткен тарих жаңғырды. Майдангерлер сөйледі, қалды ол жылдар шырақта, елге ауыр дегені ұмытылмас бірақта. Соғыс бұлтын түнертіп, көктің жүзін торлады, жасасын енді ұлы жеңіс ұлы отанды қорғады. Оқ пенен оқ көк тұман, қайтпас қайсар саңлақтар. Ел үшін деп кешті қан, бауыржандар, талғаттар. Отан үшін өлді ерлер, әкелген жоқ аз қайғы. Ұмытпайды, елерді ел мәңгілік от маздайды. Тыныштыққа не жетсін, мереке бол қымбатты. Жасасын енді ұлы жеңіс, ұлы отанды қорғады. Жеңіс күні құтты болсын. Өжет елдің жігіті өшін алмай шыдарма, кескілескен дұшпанын кесіп түспейтін арма, тайынба жолдан жауынгер ел тағдыры қолында, деп жырлаған біздің ақын жазушыларымыз. Өте көп бұл тақырып баршасын тебірентеді сөзсіз, бірақ қазір жаратқанға мың да бір шүкір осындай батыр аталарымыздың арқасында бейбіт күнде өмір сүріп жатырмыз, еліміз тыныш, жұртымыз лайым осылай аман болсын дегенде тілек бар. Және қымбатты көрермен, хабарымыздың тағы бір бейне жазбасы сіздерге қазір назарға ұсынылатын Хадиша Бөкеев атындағы облыстық қазақ драма театрының ұжымы керемет челленджді жалғастырыпты. Ол «Біз біргеміз» әні, ендеше өнер иелерінің орындауындағы керемет әнді тыңдап алайық. Қиын қыстан қиылы заман, не болмаған байлар даламды. Тарихтағы талай борандамын, шанып мың өшкен біз. Қашалып мен суға түспедік, бақыт үшін бәрін істедік. Бірлігіміз бойға көш беріп, сан сынақта кешкен. Өткен біз қаған білгеміз, құламағын еміз білдеміз. Қоғаспан мен құрту астында күн сөйгенше біргеміз. Қазақ елі біргеміз, құламаған еміз мүлдеміз. Әлімізде алар асуыр, бәрімізде біргеміз. Әлімізде алар асуыр, бәрімізде біргеміз. Арыстандай ай баттым, жолбарыстай қайраттым.
аспандағы байрақтым, қанша жұлдыз жайнаттым, қанша бұлбұл сайраттым. Қазақстан, ардақтым, тұлпарыңның шабысын, домбыраңның қағысын, көбіреткен тау үшін дарияңның ақысын түсіем десем бәр үшін. Қазақстан, намысым! Құлғамай, аштықтан да өттік жыламай, бәйтерек көпек сұламай, майыз бадық сұнбадық. Сұнағы десебіз кейуге, тек қазы ұқтынсың кейірге, қойу қаратыны кейінде, Күтігіміз қаған үлгеміз, құламаған еміз бүлгеміз, Құрдаспанның құрту астында күн сүйгенші бүлгеміз. Қыран қазақ белі бүлгеміз, құламаған еміз бүлгеміз, Әлі бізде алар асу көп, әлімізде бүлгеміз, Әлі бізде алар асу көп, әлімізде бүлгеміз. Қазақстаным, пай-пай ардағымай, Сен менің шолпанымсың жанған ұдай, Өзіңде өмір сүрген қандай бақыт, Мәңгілік махаббатым арманым ай. Міне біз осындай азат та ғажап елде өмір сүріп жатырмыз қымбатты көрермен, ерлікке біздің батыр бабаларымызға бас иеміз мың тағзым. Осылайша біздің эфиріміз соңына таяды. Қымбатты көрермен, сіздерге тағы бір айтар, біздің жақсы бір жаңалығымыз бар. Ол бүгін кешкілік эфирде, яғни 20:00-де жол тартатын жаныңыз жадырасын жобасы. Кезекті қадірлі қонағы, белгілі әнші, тек қана өңірге ғана емес, республикаға танымал Дәурен Сейітжанов. Ендеше, қымбатты көрермен, керемет онлайн концерттен қапы қалмаңыздар. Сағат кешкі 20:00-де біздің Ақшайық арнасымен байланысып, онлайн концертті жанды дауыста әнді тыңдаңыздар. Осындай ұлтжанды, рухты нотада біз хабарымызды аяқтаймыз. Араға күн салып емес, келесі дүйсенбіде жолығамыз. Аман болайық.